Бүгін халықаралық кітап күні. Осыған орай аймақта Жамбыл Book Fest фестивалінің ресми ашылып өтті. 2 күнге созылған іс-шара әлі сиясы кеппеген әдеби кітаптардың лентасын қиюмен басталды. Сондай-ақ мәдениет саласының мамандары Татарстан Республикасының мәдени институтымен екі жақты меморандумға қол қойды. Кітап фестивалінен Назерке Тазабаева жалғайды. Сәуірдің 20 жұлдызы күллі кітап сүйер қауым мен осы саланың майталмандары үшін үлкен мереке. Дәл осы күн 1995 жылы ЮНЕСКО-ның шешімімен халықаралық кітап күні және авторлық құқық күні болып белгіленген болатын. Осыған орай бүгін аймақта Жамбыл Fest Book фестивалінің ресми салтанатты ашылуы өтті. Art and Science білімге деген құштарлық фестивалі облысымыздың 85 жылдығына арналады. Ашылу рәсіміне шетелдік меймандар да арнайылап келген. Сондай-ақ мерекеге орай сиясы кеппеген баспадан енді шыққан жаңа заман әдебиеттерінің тұсаукесер рәсімі өтеді. Ербол Шырақбайұлының қолдауымен шыққан 24 ақынның, автордың кітабының жарыққа шыққан еді. Соның бүгінгі жас ақын Қуаныш Ауғанбаев пен Нұржан Әліштің жап жаңа сиясы кеппеген су жаңа кітабының тұсауы кесілгелі отыр. Кітап біздің өміріміздің өзегі, ең өмірдегі құнды, бағалы осы кітап деп айтар едім. Ресей Федерациясы Татарстан Республикасынан келген меймандардың да бұл іс сапарында өзіндік жаңалығы бар. Ол екі жақты келісім. Нақтыласақ, Қазақ мемлекеттік мәдениет институтымен жасалынған меморандум. Бұл облысымыздың мәдениет қызметкерлерінің біліктілігін арттыру жөніндегі ынтымақтастық туралы келісім. Шетелдік қонақтар құжаттарға қол қойған соң кітап көрмесін аралады. Соглашение будет прежде всего рассматривать. Келісімде ең алдымен мәдениет саласындағы бірлескен іс-шаралар, конференциялар өткізу көзделетін болады. Сондай-ақ біз Ресей Федерациясында орналасқан университетте жамбылдық мәдениет қызметкерлерінің біліктілігін арттыруға көмектесе аламыз. Себебі біз тілі бір, мәдениеті бір, сенімі бір татар және қазақ халқымыз. Біз дос болып осы уақытта бірге жұмыс жасап, алдыға ілгерілеуіміз керек. Фестивальдің екінші күнінде заманауи кітапханалардың дамуы мен трансформациялануы тақырыбында дискуссиялық алаң мен тәжірибе алмасу тренингтері өтпек. Назерке Тазабаева, Тілеуғабыл Саржан, Айқын ақпарат.